Назарларыңызда бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Армысыздар, күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Бұрынғы энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупа қамауға алынды. Бас прокурор Қайрат Қожамжаров осыдан 10 күн бұрын шенеуніктің ақша жымқыру дерегіне қатысы бар деп айыптаған еді. Қарағанды академиялық музыкалық комедия театры 45 жылдығын атап өтті. Мерейтой аясында өнер ұжымы ең үздік шығармалар мен қойылымдар көрермен назарына ұсынылды. Қарағандыда 5 жылдан бері дәстүрге айналған Ақселеу Сейдімбек атындағы облыстық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Бас жүлдені ақын Ерік Нарын иеленді. Энергетика вице-министрі қызметіне кіріскенне бір ай ғана болған Анатолий Шкарупа екі айға қамауға алынды. Бұл туралы Астана қалалық сотының баспасөз қызметі хабарлады. Мамандандырылған ауданаралық тергеу соты бас прокурордың шағымын қанағаттандырды. Онда Анатолий Валерьевичті екі айға 2019 жылдың 16 қаңтарына дейін тергеу аяқталғанша қамауға алуға шешім шығарды. Экс-шенеуніктің қамауға алынған туралы энергетика министрі Қанат Бозымбаев растады. Оның айтуынша Шкарупаны жұмыстан босатуға өтініш берген. Айта кетсек, бас прокурор Қайрат Қожамжаров осыдан 10 күн бұрын қауіпсіздік кеңесінің отырысында энергетика вице-министрі ақша жымқыру дерегіне қатысы бар деп айыптаған еді. Яғни 2015 жылы Анатолий Шкарупа Саран қаласын әкім болып тұрған кезде жылыту жүйесіне қажет есептеу құрылғысын орнату үшін 215 миллион теңге бөлініпті. Бірақ орталықтандырылған жылу жүйесі жоқ моноғалада есептегіштер бос қабырғаларға орнатылып, мемлекет ақшасы қолды болған. Хищение 215 миллионов тенге, выделенных в 2015 году. Қарағанды облысындағы Саран қаласының бұрынғы әкімі, жақында ғана тағайындалған энергетика вице-министрі Шкарупаға заң тарапынан үлкен айып тағылып отыр. Оның 2015 жылы Саран қаласында жылу есептегіш құрылғыларын қою үшін бөлінген 215 миллион тенгені жымқыруға қатысы бар. Аталған факті бойынша біз қылмыстық істі бастап кеттік. Ал Саран қаласында әлі күнге дейін орталықтандырылған жылу жоқ. Тұрғын үйлер 20-ға жоқ жекеменшік шағын қазандықтармен жылытылады. Ал бірнеше жыл бұрын басталған орталықтандырылған қазандықтың құрылысы мәресіне жетпей тоқтап тұр. Еске сала кетсе, қылмыстық іске қатысы бар деп қамауға алынған бұрынғы энергетика вице-министрі осыған дейін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары қызметін атқарған болатын. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды академиялық музыкалық комедия театры 45 жылдығын атап өтті. Мерейтой аясында өнер ұжымы ең үздік шығармалар мен қойылымдар көрермен назарына ұсынылды. Дүбірлі тойға Ресейден арнайы сахна ардагерлері де келіп қатысты. Еліміздегі жалғыз музыкалық комедия театрын облыс әкімі Ерлан Қошанов мерейтоймен құттықтады. Музыкалық комедия театры алғашқы маусымын 1973 жылы 16 қарашада Дунаевскийдің «Вольный ветер» опереттасымен ашқан еді. 45 жылдық тарихы бар қарашанырақ көптеген жобаларды іске асырды. Дегенмен театр оперетта жанрынан алыстаған емес. Мерекелік шараға Ресейден бас хормейстер Елена Кулакова келді. Ол 1979-1995 жылдар аралығында сахнада өнер көрсеткен. Ардагер хормейстер сол кездегі қызықты естеліктерді айтып берді. Қарағанды опереттасы сол кезде әлемге танымал болды. Әр уақытта гастрольдік сапарға жиі шығатынбыз. Сол кезде мен ерекше шабыт алатынмын. Бұл театрдың болашағы өте зор. Классика жанрында ән айтатынбыз. Ұжымда әдемі, дарынды, дауыс ырғағы кен, талантты адамдар еңбек етті. Үлкен бір отбасы болатынбыз. Сол кезде ерекше сағынышпен еске аламын. Мерейтойға облыс әкімі Ерлан Қошанов қатысып, театр майталмандарын мерекемен құттықтады. Сондай-ақ аймақ басшысы өнер ұжымына гастрольдік сапарға шығуға арналған жаңа автобусты сыйға тартты. Мен сіздерді театрдың 45 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Музыкалық комедия театры расымен де республикамыздағы мәдени брендке айналды. Театрда қызмет еткен ардагерлерге алғысымды айтамын. Сіздер театрдың алғашқы мектебін қалыптастырдыңыздар. Сіздерді мақтан тұтамыз. Музыкалық комедия театры еліміздегі оперетті мюзикл жанрын сахналайтын жалғыз өнер ордасы. Қала қонақтары оперетті жанрына ерекше қызығушылық білдіреді екен. Театр ұжымы талғамы биік көрермен көзайымына айналып, еңбек етуде.
Бүгін театрымыздың 45 жылдығын атап өтуде. Бұл республикамыздағы оперетті мюзикл жанрындағы өнер көрсететін жалғыз театр. Бұл бағыттағы қойылымдарға қазір сұраныс жоғары. Оперетті жанры көрермендердің жақсы әсер алуына көмектеседі. Көрермендеріміз қарағандылықтардың бақытты екендігін айтады. Біз үшін ол үлкен мәртебе. Бүгінгі таңда театр ұжымында 300-ден аса адам жұмыс істейді. Оның 150-і шығармашылық топ қызметкерлері. Ал 2000-ші жылы театрға академиялық атау берілді. Шолпан Амантай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы жолдауындағы жалақыны көтеру туралы тапсырмасын агрофирма Қорма құс фабрикасы да қолдайды. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік келер жылдың қаңтар айынан бастап қызметкерлерінің еңбек ақысын 5-10 пайызға арттырмақ ниетте. Агрофирма Құрма құс фабрикасы тауарлық және тұқымдық жұмыртқа дайындаумен айналысады. Кәсіпорын жыл сайын облыстық нарыққа 260 миллион данаға жоғы жұмыртқа сатады. Бүгінгі күні фирмада 250 адам жұмыс жасайды. Енді келер жылдың қаңтар айынан бастап қызметкерлердің айлығы 5-10 пайызға артпақшы. Между нашей компанией и Абайским. Бүгінгі күнде жалақыны көтеру туралы компаниямен Абай аудандық әкімдігі арасында меморандумға қол қойылған болатын. Енді келесі жылдың қаңтар айынан бастап төменгі жалақы алатын қызметкерлердің еңбек ақысы 5-10 пайызға өседі. Бұл жұмыскерлердің әл-ауқатын арттыруға өз септігін тигізбек. Мемлекет басшысының жалақыны көтеру туралы бастамасы мұндағы қызметкерлерді де бір қуантып тастады. Бұдан бөлек биыл кәсіпорынға биоқалдықтарды қайта өңдеу арқылы энергияны үнемдейтін швейцариялық қондырғы пайдалануға берілген. Инвестициялар 573 миллион теңгені құрады. В этом году запустили биогазовую станцию. Бізде биыл жаңашылықтар өте көп. Тауық тезегін қайта өндеуге арналған биогаздық станция іске қосылды. Оған қоса елбасының жолдауында жалақыны көтеру туралы тапсырмасы айтылды. Бұл әрине алдымен қызметкерлерге үлкен қолдау. Ел тұрғындарының жаңа жылдан күтері көп, бастысы жолдауда айтылған мәселелер оң шешімін тауып, игілікті іс-шаралар жүйелі түрде жүзеге асса, қазақстандықтардың әл-ауқаты өсіп, табысы мен тұрмыс сапасы да арта түсері анық. Ажырқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 5 жылдан бері дәстүрге айналған Ақселеу Сейдімбек атындағы облыстық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Сайыс 3 жанр бойынша өткізілді. Шараға 80-нен аса үміткер қатысқан. Байқауға қазақ, орыс тілдерінде шығармалар ұсынылды. Ақтабан, жел жеткізбес жезгі егім, сенің де менің де бар өз биігім, балқандастың басынан ақсораңның алатауға түсіп жүр көз қиығым, сені де сағынды ғой сардалашын, жүйрігім қайтып басам жан жарасын, сүйрігім өмір атты аламанға қайтем жабыларды таңдағасын. Сайысқа 16-35 жастағы шығармашыл жастар қатысты. Үш жанрдың ішінде де поэзия бойынша Бек Ықыласыпта өз өлеңдерін ұсынды. Оның байқауға түскен шығармалары лирикалық және азаматтық тақырыптарда жазылыпты. Бектің жырлары қазылардың көңілінен шығып, екінші орынды иеленді. Жас ақын бүгінде Евгений Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің студенті. Бұған дейін де бірнеше мүшайраларды топ жарған. Алдын алып бұл жерде іріктеу өтеді ғой. 10 күн бұрын звондап, сол жүлдегерлердің қатарынан көріндіңіз. Осы бізге дайындалып, өлеңіңізді дайындалып келдіңіз деп, енді бұл қиынға түскен жоқ. Ақселеу оқулары бұл жерде еркін тақырыпта болды бәрі. Бірінші өлеңім лирикалық өлең, екіншісі азаматтық тұрғыда, үшіншісі Ақтабан деген өлеңді өрдім. Бұл жерде еркін тақырыпта болды бәрі. Ақселеу Сейдімбектің поэзиясы, көсемсөздері мен прозалық туындылары кейінгі ұрпаққа мұра болып қалды. Оның ішінде тарихи әңгімелері мен этнографиялық еңбектері қазақ әдебиеті мен мәдениетіне қосылған зор үлес болып саналады. Сондықтан сайыста осы үш жанрға арналды. Жалпы үш жанр бойынша да еркін тақырыпта қоғамдағы оқиғалар мен тарихи дүниелер жазылды. Осы жүлдегерлердің шығармалары баспасөз бетінде және де жеке жинақ болып бастырылуы. Бұл әдебиет әлеміне, мына журналистика саласына, осы поэзия өлкесіне келген жастардың танылуына, өзінің шығармашылық дүниелерінің насихатталуына айрықша септігін тигізіп отырған конкурс байқау.
Шараны индустриялардың пікірінше, Ақселеу Сейдімбек атындағы байқау қазақ тілінің қолданысын кеңейту және өнерлі жастардың қадамын ұштау мақсаты көзделген. Бұл жолғы сайыста жалпы 7 адамға орын белгіленді. Поэзия, проза, көсемсөз бойынша әрқайсысына 3 орыннан жүлде тігілді. Бас жүлдені ақын Ерік Нарын иеленді. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Нұрасем ұлттық сән үйі 25 жылдық мерейтойын атап өтті. Дәстүрлі брендтің бүгінгі күнде жеткен жетістігі де аз емес. Себебі ұлттық стильдегі өнімге сұраныс жоғары. Сәні мен салтанаты жарасқан шараға сән үйі дизайнерлер мен қала қонақтар қатысты. Жиырма бірінші ғасыр техногендік жанару жаңғыру дәуірі болса да, ұлттық өнерді сақтап, дәріптеп отырғандар аз емес. Осыдан 25 жыл бұрын Нұрасем сән үйі 10 шақты адаммен өз жұмысын бастаған. Сол кездегі шағын ғана кәсіп, бүгінгі таңда еліміздегі ең үздік брендке айналды. Ұлттық нақыштағы киімдерге ерекше мән беріп, оның негізін қалаған Венера Исина. Оның осы бағытты таңдаудағы себебі ұлттық мәдениетті көтеріп, оны дамыту керек болды дейді. Кеншілер мәдениет үйінде бірінші рет коллекциямызды сонда шығардық. Сол кездегі әлі халық оған дайын еместін. Сол бірінші рет өзіміздің оқалы шапандарымызды, бешпеттерімізді халық алдына көрсетіп, содан өздері бір нәр алғандай болды. Жаңа-жаңа қазақтың ұлттық киімдерін жаңа көргендей болып, сол кезде біртіндеп заказ бере бастаған еді. 25 жылдық тарихы бар Нұрасем сән үйі Болгария, Франция елдерінде ұлттық нақыштағы киімдерді сахналап, отандық өнімді әлемге танытты. Бұл өнімнің басты ерекшелігі ойылған оюында екен. Шараға қатысқан тұрғындар осы брендтен киінгенді жақсы көретіндерін айтты. 25 жылдан бері Нұрасемнің тұрақты тұтынушысы Бақытжамал Искакова, қандай мереке болмасын, ұлттық нақыштағы қазақы ою өрнектермен ойылған бұйымдар мен киімдерді аламыз дейді. Енді бұл кісілердің әртүрлі киімдері бар. Ол жастарға да алынады, орта жастағы кісілерге де алынады, үлкен кісілерге алынады. Әсіресе біздің міне балаларымыз үйленген кезде, құдаларымыз мен құдағыларымыздың, ол кісілер басқа облыстардан келгенде, осындай біздің Нұрасем деген үлкен сән ательесі бар деп, талай шапандарын, үлкен кісілерге тыққан бөріктерін, жас балаларға қаншама киімдерін алып, немерелерім наурыз айында осы жерден киінеді. Қазіргі таңда елімізде отандық сән индустриясы жақсы дамып келеді. Нұрасем бренді тек Қарағандыда емес, сонымен қатар Астанада өз жұмысын жүргізіп келеді. Коллекцияда тек қалыңдық пен кеу жігіт киімдері ғана емес, ұлттық нақыштағы әшекей бұйымдар да бар. Шолпан Амантай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.